Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Барлық мақтаулар, мадақтаулар әлемдердің Раббысы болған Алла Тағалаға болсын, және оның елшісі әрі пайғамбары бізге жіберген Мұхаммед саллаллаху алейхи уассаламға сансыз салауаттар менен сәлемдер болсын. Бүгінгі сіздерменен бөлісетін тақырыбымыз бұл дүние ақиреттің азығы. Осы тақырыпта айқындап ашықтап сіздерге қысқадан нұсқа қылып түсіндіріп өтпекшіміз. Ең біріншісі әстағизу билля, Алла Тағала қасиетті Құран-ы Кәримде айтады: әд-дүние мәтәғул ғурур дейді. Яғни дүние дегеніміз ол мәтәғул ғурур дейді. Мәтәғул ғурур дегеніміз әйел адам босанған кезде астына қанға төселінетін шүпіректі мәтәғул ғурур деп атайды екен. Осы оған теңейді. Демек біздің бұл аяттан түсінетініміз, біздің сонша еңбек етіп табан ет маңдай терімізбенен сонша еңбектеніп күндемей түндемей еңбектеніп тапқан дүниеміз Алла Тағаланың алдында мәтәғул ғурурға тең екен. Енді Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам бір қасиетті хадис шәрифінде айтады: пенденің ең жаманы дейді, өзгенің дүниесі үшін өзінің дінін сатқандығы дейді. Яғни қарап тұрсаңыздар, Алла Тағала әуел бастан бастап бізге сондай лақад халақнал инсана фи ахсани тақуим дейді. Яғни біз адамдарды сондай көркем түрде жараттық дейді. Яғни Алла Тағала бізге 12 мүшемізді сау, көретін көз берді, еститін құлақ берді, және демалатын ауа берді, жүретін аяқ, ұстайтын қол берді, және де осы ақиқатты айтсын, Алланы ұлықтасын деп тілмен жақ берді. Енді Алла Тағала осындай біздің нығметтерімізді берсе дағы, біз әлде де Алла Тағалаға шүкіршілік ете алмай жатамыз. Бұл дүниенің артынан кетіп жатырмыз. Дүниенің артынан. Және Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның хадисінде айтпақшы, біз дүниемізді дінімізге алмастырып алмайық. Өйткені біз бақытты боламыз десек, екі дүниеде бақытқа кенелеміз десек, Алланың разылығына қол жеткіземіз десек, Алла Тағаланың жәннатымен сүйіншіленеміз десек, ол кезде біз осы дүниені тәрк етіп дінді ұстауымыз керек екен. Дінді ең басты орынға қоюымыз керек. Алла Тағаланы ұлықтауымыз керек. Алла Тағалаға құлшылық ғибадат жасауымыз керек. Яғни біздің құлшылық ғибадаттарымыз тек қана 5 уақыт намаз оқып, болмаса 30 күн ораза ұстап, зекетімізді беріп, қажылығымызға барып, бұныменен аяқтап қалмайды екен. Біз ойымызды ашықтайтын болсақ, бұл дініміз өте кең тарапта жұмыс жасайды екен. Әрбір осы өмірдің тармағында қандай алаңда болсын, діннің алаңы кең екен. Біз ойлағандай тар емес. Сондықтан да біз әрбір жұмыс жасаған кезде Алла Тағаланы зікір етіп, Алла кемшіліктерден пәк, Алла ұлық, Субхан Раббиял Азим, Субхан Раббиял А'ла деп, солай Алла Тағаланы ұлықтап, осы әрбір жарық жалған дүниедегі әрбір сәт сағатымызды Алла Тағаланы ұлықтауменен, Алла Тағалаға құлшылық ғибадат жасауменен өткізуіміз керек екен. Яғни бізде зәулім ғимарат үйлеріміз бар, бірақ та сол үйдің ішінен намаз оқитын бір комнатамыз жоқ. Ал енді біз сондай дүниеміз бар деп мақтанамыз, бірақ та сол дүниелерімізден, сондай есеп қисапсыз дүниеміздің ішінен Алла Тағаланың жолында арнаған бір зекетіміз жоқ. Ал сондай байымыз, төрттілігіміз сай деп мақтанып айтамыз, ауыз толтырып айтамыз, бірақ та қажылыққа бара алмаймыз. Мысалы, біз әрбір дін жөніне келген кезде біз соңына қалдырамыз. Ал дүние болатын болса, оны бірінші істеуге тырысамыз. Яғни біз жаңадан көлік алатын болсақ, оны 5 күн ішінде егжей-тегжейлі үйреніп боламыз. Ал енді біз 5 уақыт намазға келген кезде, ол кезде айлап, жылдап, сол намазымыздың парыздарын, шарттарын, яғни парызын, уәжібін, сүннеті қайсысы, соны біле алмай жүреміз. Негізінде біз бұл исламдағы 5 парызды 5 саусағымыздай білуіміз керек екен. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам айтады ғой: үмбетімнің басқаға еріп кетуінен қорықпаймын, үмбетімнің дүниеге еріп кетуінен қорқам дейді. Яғни бұл жерде аңғаратымыз, дүниенің сиқыры өте күшті екен. Яғни біз дүние деген кезде бізді бірден тартып кетеді. Ал құлшылық ғибадат деген кезде, ол кезде біздің нәпсімізге жақпағандығы себепті біз соңына қалдырып кетеді екенбіз. Сондықтан да Абай атамыз бір сөзінде айтады: кеше балаң келдің ғой талай жасқа, көз жетті бір қалыпта тұра алмасқа. Адамды сүй, Алланы
Алланың хикметін сез, не қызық бар бұл дүниеде онан басқа дейді. Және соның келесісінде адам бір боқ көтерген боқтың қабы боқтан сасық болады, өлсе тағы дейді. Сенімен мен тең бе деп мақтанасың, білімсіздік белгісі ол баяғы дейді. Яғни біз, егерде бізде білім жоқ болатын болса, ол кезде біз өзімізді тани алмайды екенбіз. Өзіміз қайдан келдік, және де не үшін келдік, және де біз қайда барамыз, соны біле алмай қалады екенбіз. Ал енді біз өзімізді тани алмағандығымыз себепті біз жаратушымыз Алланы тани алмайды екенбіз. Сол себепті біз көлденең көк аттының сөзіне ілесіп, біз дүние қуалап кетеді екенбіз. Сондықтан да бұл жарық жалған дүниеде біз әрбір сәт сағатымызды, әрбір минут секундымызды, әрбір өзімізге берілген мүмкіншілікті тек Алла тағаланың жолында жұмсап, ақиреттік азығымызды, егінімізді егуіміз керек екен. Абай атамыз айтады ғой, жалқаудың жаны тәтті, еңбектің наны тәтті дейді. Яғни сіз бұл дүниеде еңбегіңіз қатты болса, тапқаныңыз тәтті болады екен. Яғни сіз күндізде Алла тағаланың құлшылық ғибадаттарын, яғни парыздарын артығымен жасасаңыз, түнде тахажжудқа тұрып, Алла тағаладан кешірім сұрап, Алла тағалаға мінәжат ететін болсаңыз, Алла тағала ниетіңізге қарай, сіздің құлшылық ғибадатыңызға қарай, яғни Алламен байланысыңызға қарай, сіздің шарт жағдайыңыз жақсы екен. Ал енді біз керісінше осы дүниенің жалғандығын біле тұра соның артынан жүгіретін болсақ, біз өзегімізді талып, ең соңғы демімізде не дүниеге де бір жетістікке жете алмай, не бір құлшылық ғибадатта жетістікке жете алмай, құр босқа далбақтап бұл дүниеден өтеді екенбіз. Сондықтан да барлығымызға айтарымыз, барлығымыз Алланың құлы, пайғамбардың үмбеті болғандықтан, әуел баста Алла тағала Құранда айтты ғой: "Ва ма халақтул джинна вал инса илля лиябудун" дейді. Яғни мен жындар менен адамзатты тек өзіме құлшылық ғибадат жасау үшін жараттым дейді. Демек біз бұл дүниеге келудегі мақсатымыз Алланы ұлықтау, және де Аллаға құлшылық ғибадат жасау екен. Бұл дүниеге дүние жинау үшін, бала шағамызды көбейту үшін, болмаса көп көлік жинау үшін, болмаса қандай да бір баспана көбейту үшін, болмаса бизнесмен болу үшін, ондай мақсатта келмеген екенбіз. Бұл дүниеде тіршілік ету үшін бір ортадағы дәнекер нәрсе екен. Ал енді шынтуайтында ақиқатына келер болсақ, біз Алла тағаланың құлшылық ғибадат жасап, осы дүниедегі әрбір сынақтардан сүрінбей өтіп, Алла тағаланың разылығына қол жеткізіп, Алла тағаланың бізге бақи дүниеде әзірлеп қойған жәннат мекеніне, яғни бақыт мекеніне қауышу екен. Сондықтан да барлықтарымызды Алла тағала салихалы құлы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның сүйікті үмбеттерінің қатарынан болуды, және де бұл дүниеде қандай да бір іс-әрекет жасасақ, тек Алланың разылығы үшін жасап, бұл дүниедегі осы қысқада нұсқа берілген уақытымыз біздің екі дүниеміз үшін құтты, хайырлы, берекелі болуды баршамызға Алла тағала нәсіп етсін. Ва ахиру дағуана анил хамдулиллахи раббил аламин.